сенат отырысында депутаттар кибербуллинг туралы резонанс тудырған заң жобасын қарап құжатты мәжіліске қайтар. себебі сенат төрағасы мәулен Ашымбаевтың айтуынша кибербуллинг фактілері туралы арыш шағымдарды арнайы сарапшылар тобы қарауға жет. ал мәжіліс жіберген заң жобасында бұл құзырет мемлекеттік органға берілген защита интересов детей балалардың мүддесін қорғау мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі осы саладағы қазіргі құқықтық тетіктер үнемі жаңарып отыруды талап етеді сондықтан заң жобасына сенат енгізген түзетулер мәжіліске жіберілді бұл заңда әлеуметтік желіні түгел бұғаттау көзділмейді осылайша сенаторлардың ұсынысы бойынша ақпарат және қоғамдық даму министрлігі өз қалау бойынша интернет ресурстардың әлеуметтік желілер мен мессенджерлердің жұмысын шектеуге немесе тоқтатуға мүмкіндігі болмай. тек балаға қатысты кибербуллинг деп танылған ақпаратты ғана жоюға құқылы біз қарастырып отырған қазақстан республикасы заңының жобасы балаларға қатысты кез келген зорлық зомбылық көріністерін оның ішінде отбасылық қатынастар білім беру және ақпараттық кеңістік салаларында қорғау тетіктерін іске асыру бойынша нормаларды қамтамасыз етуге бағытталған